Жылой ауданындағы су деңгейі 3 күнде 20 сантиметрге дейін төмендеді. Дегенмен қауіп сейілген жоқ. Жағаны бекіту жұмыстары да жалғасуда. Тәртіп сақшылары қоғамдық қауіпсіздікті қадағалап отыр қазір, ал құтқарушылар тұрғындарды қайықпен тасымалдап қол ұшын созуда. Өңірдегі әріптесім Асланбек шығыр айтады. Біз қазір 4-ші ауылдық Шам ауданындамыз. Бұл жақта құтқарушылар тұрғындарды үйлеріне апарып, қалған құжаттарымен өзіне қажет заттарын алуға жәрдемдесіп жатыр. Енді бұл жақтағы судың деңгейін қарасаңыздар болады. Міне, кеше анау тұрған терезеге дейін келген, қазір енді су деңгейінің төмендеп келе жатқаны байқалады. Құлсары қаласының тұрғыны Мұрат Таңбаев 4 күн бұрын су келген уақытта үйін тастап қашуға мәжбүр болған. Отбасын қауіпсіз аймаққа шығару қамымен итін тастап кетіпті. Бірнеше күн бұрын үйіміз суға кетті. Асықстау болғасын ба, итімізді босатуға, жанұямыз алып шығамыз деп тұрғанда босатуға мүмкіншілік болмай қалды. Сол итті қазір құтқаруға мына чейстің жігіттерімен қайықпен келді. Бұл шарик, осында суда қалып қойғаны 4 күн болған, үйдің иесі 5-ші сәуір күні су келгеннен бастап эвакуацияланған. Содан бері бұл жерде қалған шарикті қазір иесі келіп құтқарып жатыр. Құтқарушылардың арқасында төрт түлікте эвакуацияланып жатыр. Өз өмірін қауіпке тігіп, тұрғындардың қауіпсіздігіне жауапты олардың еңбегі ерен. Жылойдағы табиғи апаттан қиын жағдайда қалғандарға көмек қолын созу үшін Қонаев қаласынан 18 құтқарушы келді. Осы Атырау облысы Құлсары қаласындағы су апаты салаларын жоюға келдік қой, біз көмектесуге келдік. Құтқарушылар болып табыламыз. Біздің мақсатымыз қазір осы іздестіру жұмыстары, эвакуация және осы тұрғындардың үйі су алып кеткен, соларды тасымалдауға қауіпсіздігіне жауап беру. Аудандық штабтың мәліметінше су деңгейі бүгін 9 сантиметрге дейін төмендеген, бірақ қауіп бар. Қазір құтқарушылар 6 сәуір күні жоғалған әкесі мен баласын іздестіріп жатыр. Суға кеткен үйін көруге барып, содан бері оралмаған. Жоғалған күні көлігі сол маңдағы дүкеннің жанынан табылған. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, 24 кезет, Атырау облысы.